сағат. Бұл нағыз рэперлер сынасатын орта. Сөздің жілігін шағып майын ішкен рэперлердің сынасатын ортасына қош келдің. Дайынсың ба? Бастаймыз. Ты настроениями, да, же там настроение. Ага, сука. Харсласын мықты жерлері, фристайл жасайды. Ал әлсіз жерлері мені өзінен әлсіз санайды ол. Сол әлсіз жер. Ага, бүгін саған жеңіліс жақын ба, жеңіліс? Ол жағын көре жатамыз. Ага, жалпы офлайн батылда сен қаншалықты дайынсың және бұған дейін сенің тәжірибе? Офлайн бейтлда тәжірибем жоқ, бірақ бүгін деңгейімді көрсетіп кететініме сенімдімін. Аха. Саған сәттілік тілейміз. Рахмет. Салам, өзің таныстырып өт. Салам. Сіздік, Эке, Ашқазақ Про, Эке, Шыңғыс, Эке, Сметте, Эке. Аха, қарсыласың кім? Карамель. Аха. Жалпы, бит қаржыны жеңгенің, жалпы сенің вайпыңа қаншалықты салмақ берді? Өзім көргенде бәрі айтты, темірлат сілейді. Сол қаржының бұл айтқанда қақарын көрсетем деймін ба? Аха, түсінікті. New School рэперлерге батыл рэпте орын жоқ деген көз қарасың? Болмайтын әңгіме. Аха, сен New School-сың. Бүгін өзің кім дәлелдеп тастауға дайынсың ба? Полный. Қаншалықты дайынсың, толықты айтып өтсең? 100%. Аха, жеңіліс қайсысы саған жақын? Жеңіс. Аха, саған сәттілік тілейміз. Эй, йоу, бұл Қазақстандағы алғашқы офлайн рэп батл. Есімі Дат. Дәл мұна рингта ең мықты рэперлер сайысады, және ең мықтылары үздік болып ұтып шығады. Бүгінгі сайыстың рэперлерін бірден таныстырып өтейін. Сол қапталда Сексіздік! Және оң қапталда Карамель! Дәл осы орайда бірден әділ қазылармен де таныстырып өтейін. Менің сол қапталымда тұрған Ашқазақ Проның ең керемет деп айталам. Ең керемет рэпері Смити Көшелек! Қазақи Нақышқа толы этно-фолкты бойына тоғыстырған нағыз тректердің есі Оңбаған! Және қазақ рэп үшін ерінбей еңбектеніп жүрген дарынды рэпер Мәке! Сонымен бірден іске көшейік, жігіттер дайынсыңдар ма? Дайын. Датың бар ма? Бар. Датың бар ма? Бар. Дастасамыз онда. Мен сендермен Алматының бэтл рэп культурасы жайлы сөйлессем деп едім. Алматыда бэтл рэп атымен жоқ, мүлдем. Ашшындық қалай да ауыр тиетін білем. Сендер мақтанатын алматылық бэтл рэпті көтерген қызылордалық Нұрмен Атым. Енді ойлан, сен мені жеңетінің қалай, кеше бекерден емес қой, сатып алдың анальный отверстиге арналған май. Сен үшін предел жоқ, жыртқаның жыртқан, айырғаның айырғандай, бірақ шексізді көлшім бетінет, сен мұна сызықтан асылмай тұрғаның қалай. Менің еркекші, рэп деген затқа сіккенім бар, жүрген адам қызық үшін ғана. Менің еркекші, рэп деген затқа сіккенім бар, жүрген адамның қызығы үшін ғана, мен алдап сігермін, сен естіп жүрген баламен алдап сігіп алатын тығамын деп үшін ғана. Сол үшін қиналма, брат, жай ғана беріле сал, қорқпа, сен сікемді ешкім білмейді, оны қоямыз Мадоктың инстасына сал. Осына раунд, короче, раунд. Болмады ол мынау. Бірінші раунд шексіздік. Қошемет! Сенде фейспалм. Қазақша рэпте мен Крис Браун. На ходу их қастайым. Сен текстіңді оқи бер даун. Қара бері. Үлкен мүмкіншілік беретін жер дейді. Бірақ мен қажыны фристайлмен жеңгенде сол сөздер қайда кетті дейм. Жарайды, былай тұрсын. Қазақ рэп шетте тұрсын. Мен боқтамайық бәрін түсіндіріп берем, досым.
бәрінде бір сұрақ, неге қазақша рэп ТВ-де көрсетпейді? Қазақ рэп ТВ-де көрсетеді, бірақ ол тек кюпоптың арқасы деймін. Жарайды, кюпоп шетке сырайын, оны даттайын, оны таптайын. Бірақ сенде одың боғауыз тректерін кім тыңдайды? Айтшы маған, кім тыңдайды? Бәрі бір-бірінен ұрлап, риза болып жүр. Оны қарап, эстрада жұлдыздары жүр, рэп оқып жүр. Жалпы. Енді. Тамам ұр отыр дейсім. Енді бай, кеңес болсын. Жалпы алып барасақ, қазақша рэп, ол үлкен бір супермаркет. Оның ішінде сатушылар өте көп, бірақ тұтынушылар өте аз. Сатушылар қарауатысын күн сайын алмасып тұрады. Енді қазақша рэпте бір жару үшін, бір бомба зат үшін, сендерге сапалы бір рэп керек. Ол сапалы рэп жасау үшін Смитти Рекордсқа орасындар. Өте сапалы деңгілде, арзан бағада. Реклама. 20 мың карточка алықтырасын. Так, сосын, қазақша рэпте, жалпы Америка деп айтпай қойын бұлай, жалпы Россияның өзінде бұлай бір бэнгер жасау үшін клип керек дейді. Тұру қайдасың, бұра? Труман, видеомаркетинг саласының басты маманы. Труманға барып клип түсіресіңдер. Шексіздіктен келдім десеңдер скетке. Тағы 20 мың, 40 мың. Шыңғыс келе ма деп ойлаған пайды. Шыңғыс келгенде, анау, қазір білесіңдер ғой өздерің андай бір нормаль дейді, мағынамен заттар өтпейді. Қазір тупой бір деңгелер өтеді, Шыңғысқа барып текст жаздыр деп айтайын деп едім. Шыңғыс жоқ, ну ладно енді, өтті кетті. Яу, енді, жалпы, қазақша рэп, қазақша рэп. Біздің Қазақстанда қазір рэптің деңгейі өте төмен. Айтыскер ақындар, эстрада, жұлдыздар рэпті жат көреді. Не себеп? Себебі оларды рэп десе, нашақорлық пен боғауыздыққаны ойларына келеді. Ал шын мәнінде олай емес. Рэп қазір көптеген әншілерге гострайтинг жасап, яғни текстін жазып беріп жүрген ол рэп орындаушылар. 2019-да көрсе тұр рэп эстрада агрет, сол кезде көреміз қай жерден орын табасын. Раунд! Бірінші раунд аяқталды. Екінші раундқа көшейік. Карамель Қошемет! Мен жайлы не айтатын 100% біліп тұрмын негізі. Айтасың, типа ұштың қара бері деп қойып, нүктенің семізін. Бірақ байқасаң, приколдың бәрі осы да, ақын мені жыртып алады деп берген балаң осы ма? Саған өзіңді көрсетуге берді 5 түрлі шанс. Бірақ бұл барды да берікпен жаманды дисавайт етті топаз. Кейін артынша қатесін білгенде инстада кешірім ұсат. Ал менің көз қарасымша, брат, сенде оральный секс болды, брат. Сінесің ба? Сен рэпер емес, какой-то шоумен, семенімен, клеткадағы МакГрегорсың шыға алмай тұрған удушающийден. Қалай қорқынышты ма, талай МС-дің қаны бар тіл деген қылышымда. Тоқта, брат, тыпыршыма, артыңнан ұрам, себебі қазақта қатты қарайды қыздардың қыздығына. Сенің маған айтып берген оқиған кетер емес есімнен. Мына мәңгүрт бір күні оянды метрода таңғы минеттен. Енді түс көрген ғой, түсінде типа қарнаш. Бірақ ол енді ұйықтамайтын болды, енді метрода аузын ашып. Сосын сен қызыңды шақырудың тауыпсың жақсы амалын. Ол амына варенье жағады, ал сен ұшып келесің, ебаный Карлсон. Логично, я? Бұл топас сүмбит панч мағынасын. Мен ғана білем, сен иммигрантсың, қырып тастаған екі қасының ортасын. Солай, брат. Кеше екеуміз отырғанда менің есімде дым жоқ. Бас жағы есімде, отырдық, іштік, в общем, толық жоқ. Және соң есімде, қасында сен жатсың. Раунд, бля! Йоу! Неше дейсің, бро? 21-де? 21 жасында сен секілді болғаннан құдай сақтасын. Қазақстанда ең жас мықты жасайтын рэппер ол мен. Түрің бар болсын, бейтәлпетіне қарап, шүкіршілік етіп жүрген Маста Бен. Байдуланың өз саған қарап прикол ұстайды, маңдайыңа жазып ал, карамель тегін жасайды. Бәріміз зерттейік, бетінде безеулерден қалған орын. Бразерстың видеоларын қарап шаршынмады ма қолың? Йоу, бұл Алматы менің қалам, саған ешкім көмек бермейді. Өзің ауылдан кетсең де түріңнен ауыл кетпейді. Карамель, рэп оқығанда базар жоқ, бұл автомат.
Датқа келерде трендте жүрдің ғой, бро, YouTube-та версус шағалап. Прикол, прикол мен, бірақ мен бәрін тек по факту айтам. Дым, боқтамайық, сенен жоғары екенді мен көрсетем. Сен тректерің тыңдап, сайлау бекте ұғар. Боқтамай, мамаң айтып берем. Қазағырып, анекдот серьезно ол далбаса, ал анекдоттың ішіне сен құмырсқасың, құйрығына кіретін КамАЗ. Мә, дейді. Уу, дейді, дейді, дейді. Так, сосын, Я раунд. Арғары, құрастаман. Нағыз рэперлер қайдан кенет? Кетпайыр! Жастар қардалған ең керемет стиль? Кетпайыр! Дамсың денесі? Кетпайыр! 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 Бізде ендігі кезекте BPM жігіттер дайынсыздар ма? Дайынсыз, дайынсыз. Бірінші болып бастайтын қараме. Ей! Даусың шығаш, брат, бейт. Армандар орындалар сәт кел Босқа жазылма текст болу дәп керім Бірақ әттең дәл осы сәтте Мені көрсе деп едім аспында әттем Өмірімде музыка Көңілімде музыка Бұл мүмкіндік бәрі менің ғана қолымда Тұрма жолыма, кісен сау қолыма Бұл жерге келмедім мен таласуға орынға Менің мақсатым бір қазақ репі шайқал Қазақ репі діріл, діріл, діріл Орна жерге діріл Қолдамасан қазақ репін онда дәлгәсі кіл Шыңды бағындыру менің мақсатым бір Қайталамдас қазақ репі деген осы деп біл Көбі ойлайды бізде жоқ деп талант Дәл қазір міне мына жаққа қара Мұнда MC-лерің жұртқы шаңдай талай Тіпті русский рэп де бізге қызға қарай Әрбір ақындар дәл мұнда тұрған Жыртуға дайын неше түрлі жобан Қазақ рэп ол күш басқа мен салыстырмаң Біздің рэп өте дара сондықтан қайталамаң Эй! Армандар орналар сәт кел Босқа жазылмай тек сол дәп жерім Бірақ әттең дәл осы сәтте Мені көрсе деп едім астында әпкен Өмірімде музыка Көңілімде музыка Бұл мүмкіндік бәрі Менің ғана қолымда Армандар орындалар сәт кел Босқа жазылмай тек сол дәп жерім Бірақ әттең дәл осы сәтте Мені көрсе деп едім астында әпкен Өмірімде музыка Көңілімде музыка Бұл мүмкіндік бәрі Менің ғана қолымда Все, все. Енді аздап тіріліп қалған секілдіміз бе қалай, е? Ендігі кезек шексіздікте қошемет! Йо-йо-йо, ашылайыншы күшіме. Еріңдер сұлмаған қатыс өлдейді меткенді дәмді 420-ды. Эй! Бой мен стиль бой, әр қылығым мен стиль бой Әр қасым мен стиль бой, туылғаным мен стилім Тұлы бой мен стиль бой, әр қылығым мен стиль бой Әр қасым мен стиль бой, туылғаным мен стилім Стилмін Шексіздік ол стиль Стилмін Аңызда ғашып ұғанг, эй, қайдағы жаңы мектеп, эй, бір қауіпті бейтпен, эй, жәбек бақты сәлем. Есту, эй, жәнсіл, эй, бәрін қос, қазір басталады бәтрип. Қасер, мәтім бөрп, қайырып, қара бері. Трип терең, жүзі керек, әрі бері, мен де күнде ойларға бөтен бар жаман ерен. Ор біздің жаңа тректі тыңдап қараңғы ауданда.
бір күнде өзгеріп кеттім. Я мен жолды ұстап алдым, білеміш қайсы күтпеді. Шексіздіктің мұндайды, олар шегіп жүргенде, ей, мен өзімді жасадым, ей. Олар шегіп жүргенде, өздер не өздер жасады. Я мен қазір бейтемін, қойған бар не ойласаң. Мағындымды қызық емес жасап жатқан underground. Типа кетті бәрі, типа Бэтмен, білі сендер Бэтмен. Мен әрқашанда сендерден жоғармын, сонды біліп жүрдім. Тула бой мен стиль бой, арқылығым мен стиль бой, арықасы мен стиль бой, тулғаны мен стиль мұн. Тула бой мен стиль бой, арқылығым мен стиль бой, арықасы мен стиль бой, тулғаны мен стиль мұн. Стиль мұн, стиль мұн, стиль мұн, стиль мұн, стиль мұн, стиль мұн, гэнг. Стиль мұн, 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 гэнг. Көп бойына кет, сізге осы жетер, әлі біраз бар. Бала еңсен көтер, әлі тұрып салам жердің уысына. Көмек бере алмай, енді саған туылысыңда. Жатта, жатта, бұл флоуды сен, бетте кезек. Жебек енді сізге, мені қарсыласқандардың бәрін шығарып тастаймын, лезде амын. Чоза хуйня, наларың кім, бэтл рэпте кезілмеген тұсауын. Ауызында сөзі қатқан бала дайындалын жыртылады. Бүгін ауын, ай қайсын, қайсын, және айсын, қайсын. Мына жерде болып жатқан тайсын. Шапалаққа еш шыдамайсын, емін атырың еркекке оқсамайсын. Тұрған любой рэперді екі-екі BPM батылға шақырам. Дәл осы дата алаңына шексізді екеуіңізге қарсы шығатын қалаған рэперлер шыға берсін. Рахмет сол үшін. Жоқ, жасыратын жоқ, мен карамель айтқанға шыққым келген шыны керек. Чөте бітіріп тұсадыңдар ғой. Шыны керек, басы әлсіз басталғанмен артын әдемі аяқтадыңдар жігіттер. Батыл керемет, биттің үстінде өте керемет ойнадыңдар. Енді осы жайында әділқазылардың пікірін білейік. Оң қапталда бізде оңбаған. Бірінші раундқа келетін болса, карамель. Мен үшін датта болып жатқан әңгіменің барлығы бірінші раундта өзің қайталап жатқан нәрсені қайталап жібере салдың үшін болды. Мен үшін сондай болды дейсің де. Рэп деген дәретхана сол жерде жатыр. Дамымаған деген сияқты. Бірінші раунд сол үшін мен үшін шексіздік жақсы болды. Үшінші раунд мен үшін тағы да шексіздік сәл-сәл басымырақ болды менің ойымша мәтін жағынан. Ал екінші раунд өзіңде, бірақ жалпыламай шексіздік. Смити. Шыны керек, жүгей. Бірінші, екінші раунд мағыл жүріндер енді, малғырағы жүріндер. Бұл дұрыс емес, бұндай подход болмау керек. Кішкене енді съемкаға келген кезде дайындалып келу керек қой. Ертең өздеріңді көресіңдер. Бұл деген зашквар нағыз. Үшінші BPM-ға келетін болсақ, енді хэштег стил ғо. Шексіздікке дауысын берем. Жалпы, сенікі де жаман емес, бұра. Және үшінші әділғазы Мәкке. Ассалаумағалейкумдер тағы да. Оң жақтағы MC, панчтарыңыз алмақты. Ана жігітке қарағанда. Рас, сосын сенің панч ұрлағанын доғарсай. Сен Каспердің панчын айтып отырсың ғой бұрында. Ол деген өте кемшілік, сол үшін мен біреудің панчын алған үшін бірден дауысым берем мына жігітке. Сосын жалпы жаңағы битінің үстіне оқыған жағынан қараған кезде, мына жігіт жаңа мектептің жағалауында жүр. Ал сен әлсіз деп ойлаймын. Дым ренжімін. Рахмет.
дәл солай біз осы батылдың жеңімпазын анықтадық. Ол бізде шексіздік. Осымен бүгінгі батылды аяқтаймыз. Келесі кездескенше сау.